германия тұрғындары үшін қазақстан туризм жағынан тартым дел. статистика бойынша былтыр германияда 55 бес миллионнан астам адам сырт елдерге кемінде 5 күн саяқат жасаған соның үшінде қазақстанға келуді жейлеткен неміс азаматтары да көп оларда не қызықтырады толығырақ әрпесіміз рет ретімен айтып береді көрейік еліміздің тарихы терең табиғаты көркем төрін қонағына ұсынатын қонақжайлығы тағы бар кристиан Гроссы қазақстанға алты рет саяхаттап келген әр сапардан түйген ойы мен алған әсерін мақала қылып үнемі жариялап та жүр әсіресе шарын шатқалы қаттын ат дейді биыл жазда астана алматы түркістан қалаларын саяхаттадым шарын шатқалы мен алтын емел ұлттық паркінде болдым астанадағы көпшілікке белгілі бәйтеректі көрдім байқағаным астана гүлденіп бұрынғыдан да құлпыра түскен қазақстанға тағы бір сапар жоспарлап жүрмін қазақстанның әсем табиғатына зангрид деквисте тәнті кең даласы мен жазиралы жайлауын өз көзімен көргенін ерекше мақтанышпен әңгімелеп берді сондықтан ол үнемі таныстарына дәл біздің елге саяхаттауға кеңес беретінін айтады ғатым, біз мұнда шексіз дархан даланы аралап ат бәйгесін тамашалап тұңғыйық теңіздегі әсемдікке көә болдық қазақстанға саяхатым алматыдан басталды сосын астанаға бардым ол жақта құрылыс үлкен қарқымен жүріп жатты екінші рет пандемиядан бұрын сапар шектім қазақстанның көз тартар сөзбен жеткізу мүмкін емес маған қаттынады шетелдік туристер қазақстанда жайлы орта сапалы қызмет жақсы жолға қойылғанын айтады сондықтан болар біздің елге табан тіреген мейман екінші рет келуге әркес ынтығып тұрады Асия нұрлыбаева шолпан найманбаева хабар 24 германия